Короче, бүгін депутаттармен кездесуге келдік. Бүгін 24-ті ғой. Ташиев Мәди Қалайұлы, Асамадинова Гүлжан, Дулат Аманжолұлы. Кездесуге келдік. Сосын мен мына жерде осы Басқұдықта тұрам ғой енді. Жаңа әкім да, орынбасар Нұрбол. Бұл жерде айтылатын зат, мен осы Басқұдықта 2025 жылы мақсат үстінен арыз жазып сотқа берді ғой. Енді сол вопрос шешейін деп келсем, ана дорожный ПГС төгіледі деп 40 миллион бөлінді деді, сазбалшық төгіп кетті ғой. Енді қазір біз жол жоқ бізде да. Әкім саған айттым ғой жаңа, жол жоқ бізде. Ол енді бұл әкім айтады, 40 миллион енді 2 жыл срогі бітіп жатыр ғой. Соның үстінде менің үстінен арыз жазды. Дәлелің жоқ дейді. Дәлел бар, 40 миллион қайда енді? Біздің көше салынбай қалды ғой. Жолымыз әлі жоқ. Енді айтады, биылдыққа жол жоқ дейді. Міне сұрақ келсе, биылдыққа да әлі жоқ дейді. Сонда биыл жоқ, жол жоқ та. Сонда жол әлі салынған жоқ. Ақша бөлінді, енді ақша бөлінген жоқ дейді. Новыйдан келген әкім ақша бөлінген жоқ дейді. Сонда мен сотталып кете берем ба? Осының үстінде мен мақсатқа сазбалшық төктім деп айтқан үшін менің үстінен арыз жазды. Енді бір жылдан кейін сотталып жатырық та, короче. Ал Новыйдан келген әкім ақша бөлінген жоқ дейді. Биыл жол салынбайды. Жол салынбайды дедің ғой Асмат бізге. Сұрақ қойыңыз, мен сізге жауап берейін. Жаңа бердің ғой жауап. Жаңа жауап бердің. Қойыңызшы, айтайын. Думан көшесіне бер жағындағы 10-шы, 11-ші көшеге дорожный ПГС төгіп жер тегістеп береді деп сұрадың ғой жаңа. Сен биыл болмайды дедің ғой. Мақсат 2025-те салу керек. 2025-те салу. Соны қоя тұрайын, қазір көрсетейін, мына картаны көрсетейін. Жоқ, мен қазір бір сұрақ қояйын сізге да. Мына картаны көрсетпеші, басқа бұрынғы картаны көрсетші, мына карта. Ескі карта ғой. Мынау новый карта, мынау новый карта. Маған бұрын сен мына картаны, жоқ, мен бір сұрақ қояйын саған. Новыйдан келген әкімсің ғой. Так, мен қазір мынаны осы айтам, былай тұр ғой. Былай қояйыншы. Мына жол, мынау орталық жолымыз, мынау Рахат Маржан, мынау болашақ. Былай, тақтың өзін көрсетейінші. Мынау қала ғой. Мә, уже алып тастаған көрдің бе? Мына жол жоқ міне. Мына жол жоқ, мына жол уже алып тастаған міне. Қай жақта жоқ, не зат? Міне, мына жол жоқ міне, Сартурға жатыр. Мына новый карта шығарып алған міне, жоқ. Көля, көрдің бе? Мына жолды алып тастаған жол. Мына жолды алып тастаған, сен қалай қабылдап алдың? Мына жол, мына картаны Басқұдықтың рабочий карта. Басқұдықтың бас жоспарын неге қалай қабылдап алдың сен? Мына жоқ қой. Менің рабочий картам, бас жоспар емес. Мына жол қайда? Мына жол қайда? Мына жол. Мына қарамен неге боялмаған? Мына үлкен жол ғой. Мына жолды кім сызған? Мына жол қайда? Бұл менің рабочий картам. Рабочий картаң болса, мына жол осының үстінде сотталып жатырмын ғой мен. Енді. Мына жол қайда? Мына жол. Болған жоқ па? Мынаны кім шығарып алған мына картаны? Кім шығарып алған? Мына жол, мына жерде жол бар ғой, мына жерде. Рабочий картам менің. Сізге бекітілген план емес. Жоқ, қалай сен сен қалай Басқұдыққа әкім болып қалай қабылдап алдың сен? Қалай қабылдап алдың? Мен осы үшін сотталып жатырмын қазір, міне осы жол үшін. Нені қабылдап алдым? Мына жол қайда? Мына жол, мынада жоқ қой. Қандай жол керек сізге? Мына жол керек. Жоқ па? Міне қазір де тұр. Жоқ қой, мына Сартурға жатыр ғой. Қай жерде жатыр? Мына жол. Енді Сартурға. Мына жол жоқ. 25-те алынады дейді ғой. Осы жол үшін сотталып жатырмын ғой мен. Енді маған не дейсіз? Сен қалай әкім болып, мынаны қалай қабылдап алдың сен мына картаны? Мына карта, мына Басқұдықты қалай қабылдап алдың? Сұрамайсың ба мына жол қайда деп, мына жол қайда деп сұрамайсың ба? Жол тұрған жоқ па? Бұл жерде Сартурба бар былай. Сартурба бар, иә. Бұл жерде мына қарамен бояғансың, а мына неге боялды? Мына жол. Менің айтып отырмын ғой, рабочий картам. Мына қарамен боялғандар асфальт бар көшелер. Қалай қабылдап алдың? Осы үшін мен сотталып жатырмын ғой, осы жол үшін сотталып жатырмын ғой мен. Оны білмедім, мен қабылдап алдым. Мына менің рабочий картам. Мен осы жол үшін сотталып жатырмын, ертең сотқа барамын. Сот шешеді оны. Сот шешеді. Сен қалай қабылдап алдың?